Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде сапа бақылауда бағдарламасы. Бүгінгі таңда тәттіні жемейтін адам жоқтың қасы. Олай дейтіміз қазір кондитерлік өнімдердің түрлері сан алуан. Талғамыңызға қарай таңдағаныңызды алып, жей беріңіз. Тәттіні жақсы көрсеңіз, экранға қарай жақындаңыз. Біз бүгін шоколадты жаңғақ қосылған кәмпиттерді сынға аламыз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, талғамы жоғары тұтынушылардың таңдауы қай өнім болды? Мен осы шоколадты жаңғақты конфеттердің дәмін көрдім. Маған осы жерде ерекше ұнағаны, аузымнан дәмін кетпегені үшінші номерлі жаңғақты шоколад. Жаңғақ қосылған шоколадты кәмпеттерге көп әуес болмаңыз. Мамандардың кеңесі бойынша таңғы асты тәтті шоколадтардан емес. Яғни көмірсуы мол, жармалардан, әртүрлі жармалардан дайындалған, ботқалардан бастаған жөн. Сізді перзентіңіздің қандай мультфильм көретін алаңдатып жүрме? Арнайы репортажды көріңіз. Том и Джерри деді, Маша деді, адамды күлдіріп отырып, артында бір бұзықтық бар, сөзге келмеу бар, сөзді тыңдамау бар, үлкендерге қарсы шығу бар. Дәруменге толы асқабақ сорпасы аспаз мәзірінде. Мінекей. Асқабағымыз да дайын болып қалды. Дайын болған асқабағымызды арнайы асүй комбайна саламыз. Шоколадты жанға қосылған кәмпиттер жоғарғы сорты шоколад пен әр түрлі жаңғақтардан жасалады. Олардың құнарлығы шамамен 400 килокалорияны құрайды екен. Медицина тұрғысынан қарасақ, мұндай кәмпиттерді көп жеуге кеңес бермейді. Өйткені ол қанға тез сіңеді. Ал тәттіге әуестік қант диабеті сияқты ауруларға келіп соғады. Әрине, тәтті атаулының бәрін пайдалы не зиян деп айтудан да аулақпыз. Өндірушілері әр түрлі өнімдерді алдымен тұтынушыларымызға ұсындық. Дәмін татып бағасын берген халық пікірі қандай болды екен, іріктеу кезеңінен білейік. Кез келген адам шоколадты кәмпитті көргенде дәрменсіздік танытатыны белгілі. Сол себептен шоколадты жаңғақ қосылған кәмпиттеріміздің дәмін көріп, дауыс беруге көпшілік қуана келісті. Сонымен бүгінгі сайысқа түсетін өнімдер Ярче, Золотой Степ, Сникерс, Бабаевский, Паркур. Шоколадты кәмпеттер ішінде маған екінші номерлі шоколадты кәмпет ұнады. Себебі ол дәмді, және де орехы көп. Маған сол себеп ұнады. Жалпы мен осындай кәмпеттер жақсы көрем, жаңғақтар денсаулыққа пайдалы. Мен өз дауысымда үшінші номерлі шоколадқа дауыс бердім. Өйткені оған дауыс беру себебім ол басқалардан ерекше дәмді. Мен осы шоколадты жаңғақты конфеттердің дәмін көрдім. Маған осы жерде ерекше ұнағаны, аузымнан дәмін кетпегені үшінші номерлі жаңғақты шоколад. Мен шоколадтардың барлығының дәмі осындай болса екен деймін. Бір жесең аузынан дәмі кетпейді. Өте дәмді. Мен енді өзім ер азаматпын, өзім тәттіге аса құмарлығым жоқ. Но енді анда-санда чай мен отырып ішкенге өзіме ұнаған бесінші, ішінде жаңғақтарымен өзіңе чай мен ішкенге өте жақсы. Қалғандарын тәтті, біреусінікі тәтті, біреусіне жаңғағының кішкене дәмірек басқалы болады. Ну енді бәрін бөліп жарып айтамайым, но бесі өзіме ұнады. Мен екіншісіне не бердім, дауыс бердім, өйткені басқаларында кішкене күйгенді басымдау екен. Мынауда жұмсақтау, шоколадының дәмі де жайлы жақсы. Сондықтан мен екіншіге дауыс бердім. Жаңғақты шоколадтар адамның денсаулығын, иммунитетін көтереді, әлі пайдалы. Сондықтан мен оны пайдалануды ұсынамын. Мен бірінші нөмірдегі шоколадқа дауыс бердім, себебі ол басқа нөмірлерге қарағанда дәмі ерекше. Майлылығы, құрамы бәрі маған ұнады. Сол себептен бірінші нөмірдегі шоколадқа дауыс бердім. Мұндай орехтер көбінесе адамның қарнын ашқан кезде, жеген кезде тойымды болып келеді. Халық таңдау жасаған Золотой Степ, Сникерс және Паркур жаңғақ қосылған шоколадты кәмпиттері жартылай финалға жолдама алды. Ал ең жоғары ұпайды Сникерс сауда белгісі еншіледі. Назар аударыңыз, сапа бақылауда жобасы халық тұтынатын тауарларға жарнама жасамайды. Бағдарлама тек көрерменнің игілігі үшін және Еуразия бірінші арнасының қаржыландыруымен түсіріледі.
Жанға қосылған шоколадты тәттілерді сатып аларда қаптамасының ашылмағанын қадағалаңыз. Дүкен сөрелерінде қаптап тұрған кәмпиттердің сақтау температурасына да мән берген абзал. Өйткені кез келген шоколадтар сақтау шарттары сақталмаған жағдайда бұзылатыны белгілі. Ендеше жартылай финалға өткен өнімдердің сапасы қандай болды екен? Кезек зертхана мамандарында. Осынылған 5 түрлі жаңғақ қосылған шоколад кәмпиттеріне халық өз дауыстарын берді. Нәтижесінде «Золотой степ», «Сникерс» және «Паркур» тәттісі ең көп ұпай жинаған болып шықты. Бұл өнімдер Алматы технологиялық университетінің тағамдық қауіпсіздік аккредиттелген сынақ зертханасында жіті тексерілді. Сонымен жартылай финалға өткен шоколад тәттілерінің сапалық көрсеткіші қандай болды? Жалпы микроорганизмдер санына, калиморфты микроорганизмдер санына, сондай ақ аштыққа және зең саңырақтарына зерттеу жасалынды. Нәтижесі бойынша екінші, үшінші өнімге қарағанда, бесінші өнімде аштыққа микроорганизмдері, калиморфты микроорганизмдері мүлдем табылмады. Тек қана нормативті көрсеткіштерге сәйкес аз қандай мөлшерде зең саңырақтары табылды. Сондықтан бұл өнімді келесі ақтық сынға өткіздік. Сонымен сайысты әрі қарай тек паркур өнімі жалғастырады. Ал «Золотой степ» және «Сникерс» тәттілері сайысты осы жерде тоқтатады. Қайырлы таң, қазақ елі, эфирде сапа бақылауда бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз шоколадты жанға қосылған кәмпиттер. Сұрақтарымызға жауап алу үшін біз арнайы маманды шақырдық. Ендеше таныс болыңыздар. Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті нутрициология кафедрасының оқытушысы Мақпал Аятқұлова. Мақпал ханым, біздің студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Мынандай түрлі шоколадтар тұрғанда қалай шай ішпейсіз? Шайдан ала отырыңыз. Жалпы осы таңғы асты шоколадпен ашқан дұрыс па? Жалпы осындай шоколадты жаңғақты кәмпиттердің құнарлығына тоқталып кетсек. Мамандардың кеңесі бойынша таңғы асты тәтті шоколадтардан емес, яғни көмірсуы мол, жармалардан, әртүрлі жармалардан дайындалған ботқалардан бастаған жөн. Себебі ботқалардың құрамында әртүрлі адам ағзасы үшін өте қажетті азық түлікте өнімдер бар. Ал шоколадқа келетін болсақ, ол тәтті өнім болғандықтан оны күннің бірінші жартысында емес, яғни кейінірекке пайдаланған дұрыс. Неліктен? Себебі тәтті шоколадтың құрамына келетін болсақ, ол жеңіл сіңірілетін көмірсуға бай, яғни оның мөлшері 40-тан 50 граммға дейін. Ал белоктың мөлшері азырақ, және де оның құрамында майдың мөлшері жоғары 30 граммға дейін. Жеңіл сіңірілетін көмірсу ол ағза үшін пайдасы жағынан, бір жағынан зияны бар. Зияны да бар. Яғни таңғы асты шоколадтан бастаған дұрыс емес. Дұрыс емес, иә. Қазір дүкен сөрелерінде көптеген шоколадты жаңғақ кәмпиттер кездеседі. Қарап отырсаң, сол шоколад, сол жаңғақ дегенмен арасында бір айырмашылық бар сияқты. Осы тұрғыда не айта аласыз? Иә, олардың құрамы бойынша бір-біріне ұқсас келеді. Себебі міндетті түрде әртүрлі шикізаттар, яғни жаңғақтар, әртүрлі кептірілген жемістер қосылады. Ал несіне келетіні, дайындау технологиясы әртүрлі, яғни өндіруші елге байланысты. Және өндіретін ел, одан кейін өндіруші елдердің жаңа қосатын құрамындағы шикізаттарға байланысты болып келеді. Жаңағы жаңғақтың құрамына келетін болсақ, мысалы жаңғақ әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы миндаль, фисташки, жер жаңғағы және де басқа да әртүрлі жаңғақтар қосылады. Соған байланысты. Енді жарнамаға сенетін болсақ, осындай шоколадтар кәдімгідей қарын тойдырады дейді. Осы тұрғыда не айта аласыз, сіз маман ретінде осы қаншалықты рас? Иә, себебі оның құрамына қосылатын жаңғақтарға байланысты. Мысалы, біз таза шоколадты жейтін болсақ, яғни какаоның құрамы ол жерде 75%-ға дейін жетеді. Егер ондай шоколадты жейтін болсақ, ол қарын тойдырмайды. Ал жаңағы, яғни қоспамен қосылған, яғни әртүрлі жаңғақтар қосылған шоколадты жесек, ол адамға тойымдылық сезім алып келеді. Сезім? Иә, бірақ ол уақытша ғана. Бірақ дегенмен диета ұстайтын жандарға мүлдем шоколад жеуге болмайды деген қағида дұрыс емес дегенде ой бар екен. Ал осы жайлы не айта аласыз? Диета дегенді білесіздер, иә, ол яғни артық салмақтан құтылу үшін және де әртүрлі ауруларда ұсынылатын диета. Асқазан ішек жолдары ауруларының кезінде. Мысалы, шоколадқа келетін болсақ,
Ол адам ағзасы үшін бір жағынан зияны болғанмен, бір шетінен пайдасы бар. Шектеп мүлдем пайдаланбау деген түсініс өте қате. Себебі, мысалы, шоколад, әсіресе жаңғақ қосылған шоколад, ол ми қызметіне өте пайдасы зор. Яғни оның құрамында теобрамин деген алкалоид бар. Ол жаңағы жүрек бұлшық еттерінің жұмысына өте қажет. Сонымен қатар кофеин орталық жүйке жүйесін ынталандырады. Және де шоколадтың құрамында магний бар. Ал ол магний серотонинің бөлінуін жоғарылатып, ал серотонин деген ол көңіл күйді көтеретін гормон болып есептеледі. Ал шоколад жеген кезде сол серотонин бөлінеді де, адамның көңіл күйі жақсарады. Мысалы, кейбір адамдардың көңіл күйі болмай тұрған кезде, жұмыстан шаршаған кезде, міндетті түрде бір тірім шоколад жесе, оның көңіл күйі кәдімгідей өзгеріске ұшырайды. Карамельді кәмпиттер мен осы жаңғақты шоколадты кәмпиттерінің арасында қандай айырмашылық бар, құнарлығы жағынан алатын болсақ? Мысалы, шоколадты жаңғақтар, оның калориялығы құнарлығы, яғни айтқанда. Карамельді кәмпиттерден қарағанда жоғарылау. Мысалы, шоколадты жаңғақтардың калориясы 500-ден 680 килокалорияға дейін барады. Ал адам бір тәулікте 250 калорияға жұмсалады. Сол кезде сіз мысалы, мынанда 2 тілім, 3 тілім жейтін болсаңыз, ол өзі 1500 килокалория болады. Сіз ойланыз, бір күнде сіз 3-есе, 2-есе арттырып орындап тастайсыз. Егер бір тіл үлкен кәдімгідей тілімнің жейтін болсаңыздар, клипка дейді ғой, онда сіз бір күндік норманы орындап тастайсыз. Ал карамельді конфеттерге келетін болса, олардың құнарлығы шоколадты жаңғақтардан төмендеу. Яғни 250-300 килокалорияға. Енді салыстырыңыз, сіз қайсын таңдайсыз. Карамельді конфеттерді ме әлде жаңғақты, шоколадты жаңғақты таңдайсыз ба? Шайдан айла отырыңыз. Балаларға қанша жастан беруге болады осы конфеттерді? Шоколадты балаларға мүлдем шектеп тастауға да болмайды, бірақ жаңағы аз мөлшерде беруге болады. Себебі білесіздер, шоколад өнімдері, тәтті өнімдер балаларды көбінесе тіс жегісін шақырады. Сондықтан оларды шектеп отыру керек, және де жатар орынға бермеу керек. Себебі оның құнарлығы өте жоғары. Ал енді дегенмен балалар тәттіге құмар болады. Көңіл күйі түседі, неше түрлі мінез көрсетеді, кәмпит бермесең, ол жағы да бар, дұрыс па? Енді алмастырушы ретінде не ұсынар едіңіз? Алмастырушы ретінде шоколадты тағамда, шоколадтың орнына, мысалы, біз әр түрлі мармелад. Бұл жерде қанттың мөлшері өте аз, және де желатиннен дайындайды. Бұл жерге, мысалы, кейбір мармеладтардың бетіне қанттар болады. Оның орнына біз мынандай жай қантсыз мармелад ұсынсақ болады. Таза ештеңе жоқ. Шайнауға жақсы, және де ешқандай зияны жоқ балаларға. Мақпал ханым, жаңғақ қосылған шоколадты кәмпиттер туралы құнды мағлұматтарыңызға мың алғыс. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз, арнамыз қосулы болсын. Ұйықтар алдында тәттіні жеуге әуес болмаңыз. Өйткені шоколадты кәмпит ағзаға сіңбей, майға айналады. Ал бұл жақсылыққа келмейтіні белгілі. Бүгінгі арнайы репортаж айдары несімен қызықтырар екен. Ендеше Амангүл Хамидолла дайындаған бейне материалға кезек беремін. Экранға зер салыңыздар. Баланың көңілі экранда, ананың көңілі телефонда. Бұл қазіргінің сөзі. Ащы болса да шындық. Шетелден келетін жын-жыбыры көп мультфильмдер мен баланың санасын ерте жастан улап жатқан жоқпыз ба? Сіз үшін баланың тәрбиесі маңызды ма? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Мультфильмдер қазіргі жас ата-аналар үшін таптырмас тәрбие құралы. Олай дейтініміз, баланы тыныштандырудың ең оңай жолы қызылды-жасылды мультхикаяны қосып қою, немесе қолына планшет ұстата салу. Күніне 4-5 сағат бойы теледидарға телмірген сәбидің сана сезімі, ой өрісі дұрыс қалыптаспайтын ақиқат. Қазіргі техника дамыған заманда балаларымыздың зиянды заттарға әуес болуы ата-аналардан бұрын алдымен мамандарды алаңдатып отыр. Бала психологиясына өте абай болған жөн. Ол кез келген нәрсені тез қабылдайды және оны дұрыс деп пайымдайды. Бұл психологтың пікірі. Бала тәрбиесінде осы саладағы мамандардың маңызы ерекше. Осы орайда біз психологпен оңаша кездесіп, ойын білдік.
Маша және Айо мультфильміне былай қарауға болады. Жаңағыдай көп көрсетпеуге тырысу бағы. Мүлдем көрсетпей қоятын мультфильм деп енді әр кімнің, әр баланың өзінің жаңағы жеке несіне де байланысты. Жеке жағдайына да байланысты. Мысалы, өзі сөз тыңдамайтын, мысалы, көп жыбырлақ балаларға бұл мультфильмдерді қатты көп көрсете беруге қажеті жоқ. Иә, неге себебі жаңа Том и Джерри деді, Маша деді, адамды күлдіріп отырып, артында бір бұзықтық бар, сөзге келмеу бар, сөзді тыңдамау бар, үлкендерге қарсы шығу бар, мысалы, біліп тұрып біреуге зиян тигізу. Олардың барлығы, мысалы, келешекте не болуы мүмкін, оның да біз ата-анасын тыңдамауына, оның да ата-анасына қарсы, мысалы, қаншалықты жақсы болып жатса да, рахмет айтуды білмеуіне, мысалы, ата-анасына барлық келген нәрсені міндеттеп білуіне, мысалы, баланың өзінің жаңағы жасап жатқан жағдайларының бәрін дұрыс деп пайымдап, мысалы, әрі қарай өзінің ойына келген істеуіне келуі мүмкін. Мәселен, мына Спорт Окус мультфильмі шым-шытырық әрекетке толы. Сондағы кейіпкерлердің қозғалысын қайталаймын деген балалардың оқыс қимыл жасап, дене мүшесіне зақым келтірмесіне кім кепіл? Керемет балалар, айтыңдаршы, қандай мультфильм жақсы көресіңдер? Дұрыс, керемет. Қай мультфильмді жақсы көресің? Дұрыс, Алдар көсе. Бұл Ғалия Асқарғызы. Бүкіл саналы ғұмырын баланы тәрбиелеу саласына арнап келеді. Ел боламын десең, бесігіңді түзе деген қазақтың осы бір қасиетті сөзін терең ұғынған ол, тәрбиені құрсақтан бастау керек дейді. Мультхикаялардың пайдасы мүлде жоқ деуден аулақ. Дегенмен баласының тәрбиесін теледидарға тапсырып қойған ата-аналарға назы бар. Қазіргі уақытта көп ата-аналар балаларына көңіл аудармайды, еңбекке баулымайды. Жоқ, ананы өзім істеймін, ананы істемей қойсын, мынаны істемей қойсын. Сонымен бала ортада қалады да, немен айналысуды білмей қалады. Тек қана сол отыратыны компьютер. Ата-аналарға айтатыным, мына балаларға балаларыңызды кішкене аяңыздар. Біздің келешегіміз ғой. Бала деген келешегіміз. Ертең ол қай тілде, не тілде сөйлеп кеткенін бала білмей қалады ғой. Бала деген жас шыбық, оны былай бұрсаң да, былай бұрсаң да, ол майысып кете береді. Ғалия Асқарғызы Жапон елінің балабақшаларын өз көзімен көріп қайтқан жан. Айтуынша, түрлі техникаларды өндіруде алдынан жан салмайтын жапон халқы бала тәрбиесіне келгенде теледидар, планшет, компьютер сияқты цифрлы техникаға сараң екен. Яғни жапондықтар дамып келе жатқан нәрестенің санасын уламау керек дейді. Мына балаларға ең бірінші олардың тәрбие беретін мәні мына еңбекке баулу екен. Мына кішкентай балалардан бастап балаларды еңбекке баулайды. Бір топқа кірсек, бір 4 жастағы бала кәдімгі пышақпен жаңағы салат жасап отыр, қиярды кесіп отыр. Біз таң қалдық. Ар жағында қарасақ, қалай кір жууды, қалай бетін жууды, қалай тісті тазалауды. Емін еркін, әр бала өзінің ісімен айналысып отыр. Соған таң қалдық. Осыны ескерген балабақша мамандары теледидарды шектеп, театрландырылған қойылымдарды көбірек ұйымдастырып жүр. Балалар, біз сенбі жексенбі күні демалған кезде планшетпен ойнаймыз ба? Енді балалар қараңдаршы, біз қазір қуыршақ театрын тамашалаймыз. Қойылымды балалар ұйып тыңдап отыр. Кейіпкерлерінің сөздері мен іс-әрекеті бәрі де оларға түсінікті. Оны риясыз жүздерінен анық байқауға болады. Әзіргі таңда біздің балаларымыз мультфильмдер көруге өте құмар. Соның ішінде шетелден келген мультфильмдер, Человек-паук, Спанжи-боб. Ал енді олардың мағынасын тереңнен алып қарасақ, меніңше балаларға деген өте бір жақсы пайдасы бар деп, тәрбиелік мәні бар деп ойламаймын. Сондықтан біз әсіресе өзіміз осы балалардың сана сезімін оятуға, ой өрісін дамытуға, ақыл есін қалыптастыруға біз өзіміздің балабақшамызда осындай сахналық қойылымдар, соның ішінде қуыршақ театрын аптасына бір рет жиірет ұйымдастырып отырамын. Мамандардың пікіріне сүйенсек, балалар мен жасөспірімдер теле аудиторияның ең белсенді көрушілері екен. Әрбір бала шамамен өз уақытының 30%-ын экранның алдында өткізеді. Ол орта есеппен мектепке барғанша 5000 сағат, мектеп бітіргенше 19000 сағат теледидар алдында отырады деген сөз. Ал балабақшада мультфильмдерді көруге небәрі 20 минут беріледі. Өйткені бала ойымен өсу керек деген қағиданы ұстанады. Бала тәрбиесі қоғамда өте маңызды. Сондықтан үйде балаңызға көбірек көңіл бөліп, бірге ойнауға тырысыңыз. Сонда ғана ата-ананың бар мейірімін сезініп өскен бала шетелдік түсініксіз кейіпкерге еліктемей, нағыз азамат болып қалыптасады. Назар аударыңыз, сіз сатып алған тауардың сапасы сын көтермей ме?
өндірушілерге айтар шағымыңыз бар ма? Заңсыздыққа тап болып, қайда хабарласуды білмей жүрсіз бе? Онда сіз біздің редакцияның нөмірін теріңіз. Байланыс телефоны 309-57-25. Диета сақтайтын жандарға мүлде тәтті жеуге болмайды деген қағида дұрыс емес. Керісінше, мармелад, зефир, желе кәмпиттерін жегенің зияны жоқ. Тіпті калориясы тым жоғары болса да, ашы шоколадыда тұтынып тұрғанның өзі пайдалы. Іріктеу кезеңнен халықтың аз дауысын жинаған өнімдердің құрамын тексеруді де зертхана мамандарына тапсырдық. Ендеше, байқаудан тыс сараптаманың қорытындысын естейік. Бүгін сапа бәсекесінде жаңғақ қосылған шоколадты кәмпиттер. Бес өнімнің арасынан ярче және бабаевский тәттілері іріктеу кезеңнен өтпей қалған болатын. Дегенмен олардың да сапалық көрсеткішін анықтау үшін зертхана мамандары тексеріс жүргізді. Байқаудан тыс сараптамаға өткен 1-4 шоколадты жаңғақты кәмпиттерге микробиологиялық зерттеу жұмыстары жүргізді. 1-ші өнімге қарағанда 4-ші өнім жақсы нәтиже берді. Сондықтан бұл өнімді келесі ақтық сынға өткіздік. Сонымен микробиологиялық көрсеткіштері бойынша салыстырмалы түрде айырмашылықтары болған бабаевский өнімі ақтық сынға жіберілді. Алдыңызға қойылған тағамды тауысып ішу де үлкен мәдениеттіліктің белгісі. Жаманнан жартаяқ асық қалады деген қазақтың сөзі де бекер айтылмаған. Ендеше тағамның тәттісін бізге әдеттегідей біздің аспазымыз ұсынады. Мұқият қарап тәттерімізге түртіп алайық. Аспаз мәзіріне зер салайық. Армысыздар, әдеттегідей мен Бағдат Талғатұлы бүгін сізбен бірге асқабақ сорпасына ем, және асқабақ сорпасына қажетті бізге тазаланған асқабақпен және сүт немесе 30%-дық кілегей қайнап тұрған тұздалған суға асқабағымыз тез дайындалу үшін майдалап кесіп турап саламыз асқабағымызды. Енді бір 5-10 минут көлемінде асқабағымызды қайнатамыз. Мінекей, асқабағымыз да дайын болып қалды. Дайын болған асқабағымызды арнайы ас үй комбайнына саламыз. Және асқабақты 30%-дық кілегеймен немесе сүтпен қосып бірге араластырамыз қазір. Асқабағымызды салдық, енді араластырамыз. Өте аз уақыттың ішінде осындай асқабақтан жасалған сорпамыз дайын болды. Асқабақтан жасалған сорпамыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сапа бақылауда бағдарламасы сапалы өнім таңдауға көмектеседі. Әр кезеңнің сынынан сүрінбей өткен өнімдердің құрамы қандай болды екен? Сапалы жаңға қосылған шоколадты кәмпит қайсысы? Жеңімпазды мамандарымыз жарияласын, ақтықсын. Көрермендеріміздің есіне сала кетейік. Бүгінгі бағдарламамызда 5 түрлі жаңға қосылған шоколадты кәмпиттер сайысқа түсуде. Ақтықсын бәсекесіне дейін Бабаевский және паркур сауда белгісінің өнімдері ғана жетті. Сонымен тәттілеріміздің қайсысы үздік атанар екен? Ақтық сынға өткен 4-5 шоколадты жаңғақты кәмпиттер өнімдеріне микробиологиялық зерттеу жұмыстары жүргізді. 4-ші өнімге қарағанда 5-ші өнімде ешқандай калиморфты микроорганизмдер, аштықлар мүлдем табылмады. Сондықтан бұл өнім өте жоғарғы сапалы өнім болып табылып, үздік болып есептелінеді. Осылайша паркур сауда белгісінің шоколадты жаңға қосылған кәмпиті жеңімпаз атанады.
Бүгінгі бағдарламамызда жаңға қосылған шоколадты кәмпиттердің 5 түрі сынға алынды. Біз өнімдерге сынақ жүргізген Алматы технологиялық университетінің тағамдық қауіпсіздік аккредиттелген сынақ зертханасына және сүрілімге қолдау көрсеткен үшін Астор гипермаркетіне алғыс білдіреміз. Сапа әрдайым бақылауда. Сау болыңыздар.